сайын жаз алдында облыста жаппай сенбіліктер өтеді. Биылғы дәстүрлі тазалық акциясы 3 сәуірде жарияланды. 2 ай бойы жабыла айналамызды қыс бойы жиналған күл қоқыстан, жерге түскен тал жапырақтарынан арылтамыз. Биылғы акцияны аймақ басшысы Ералы Тоғжанов бастап берді. Ол өңірдің әр азаматы сенбіліктерге атсалысуы қажет екенін айтты. Тұрғындар өз үйлерінің маңын тазартып, қабырғаларын әктеп, терезелерін жуып, қақпаларын бояп, жасыл желектерін қалыпқа келтірсе, әр ұжым өз ғимараттарын тазалап, қасбеттерін әрлеп, шаң тозаңын алса, көшелерде бағдаршам, жарық шамдар, қоршаулар жолып, тал теректер түбі, жиек тастар әктеліп, сынған, бүлінген аялдама орындықтар, орналар жаңартылып немесе қалыпқа келтірілулері керек. Таза бейсенбі сенбіліктерде атқарылуы тиіс жұмыстар осы. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақ қаладағы басты алаңдардың бірі. Саябақтың аумағы өте үлкен. Кешегі сенбілікте бұл жерде негізінен түрлі студенттік жастар ұйымдары жұмыс жасады. 3 сәуір күні біздер Мамедов атындағы саябақты тазартқан болатынбыз. Бүгінгі күні міне орталық саябақта біздер сенбіліктер жұмыстарын жүргізіп отырдық. Жалпы облыс әкімінің тараптарынан мына жерде әкімшіліктен қызметкерлері бар, депутаттарымыз бар, жас депутаттар бар, жалпы жастар ұйымдарымыз бар, ассамблея жастарымыз, волонтерлік топтар келіп жатыр қазіргі таңда. Сосын жоғарғы колледж студенттеріміз бар, бұл жерде белсенді келіп жатқан, істеп жатқан жұмыстар. Енді осы 2 ай бойы осындай сенбіліктер жұмыстарын жүргізіп тұрады, жастарымыз белсене қатысуда. Қала қонақтарының, жалпы қала тұрғындарын осы сенбілікке шақыруға шақырамыз керек, өйткені тазалық өзімізден басталады, өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда көктемгі айда қыстан қалған қалдықтарды тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Жазғы уақытта өздеріңіз білесіздер, бізде мына жасыл ел дейтін жақсы ұйым бар, бағдарлама бар, мемлекеттік сол бағдарлама арқылы жастарымыз көлдерде жаңағы жазды күні ертең сол көлдің жағалауларын деген даланы сондай парктарлар, скверлерді тазарту жұмыстары жүргізеді. Қазіргі таңда біздерде бұл жерде әр ұйымнан кем дегенде 20 жастарымыз бар, қатысып жатыр. Қазіргі осы жерде 120-дан астам жастар жалпы өкілдер бар осы жерде. Алдағы уақытқа да әр ұйымдардан, әр оқу орындардан кемінде 10-20 жас қатысып тұрады әл сенбі сайын деген. Құрал жабдықтармен бізде осы жерде жергілікті администрация бар, сол ЖКХ арқылы жаңағы жергілікті сол жерден құрал жабдықтар, қапшықтарды алып келіп жатыр. Кейбір мекемелер өздері де алып келіп жатыр. Облыстық қалалық жастар ресурстық орталықтың коллективтері бар, ішкі саясат басқармасы бар, бұл жерде жаңағы дом дружбы деп айтамыз, сол жастар ассамблеясы бар, олар өздері ұйымдары аттарынан келіп өздеріңіз көмектерін беріп жатыр. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің волонтер медик еріктілер ұйымы да санитарлық тазалық акциясына бір адамдай атсалысты. Қыздар жағы сынған бұтақтарды теріп, жер тырмаласа, ер балалар қоқыстарды үйіп, қапшықтарға салып, көліктерге тиеді. Біздің негізгі мақсатымыз өзіміз сияқты ұйымдарға, жастарға, үлкендерге үлгі көрсетіп, осындай таза қалаға, Ақтөбе қаласының әрбір тұрғын таза қалаға шақыру. Жалпы осы сәуір айы бойына сенбіліктер ұйымдастырылып тұрады және де таза бейсенбілік деген акцияларда ұйымдастырылып тұрады. Біз бұл жерде дәл қазір уақытта енді жапырақтарды жинап және де басқа да адамдар тастап кеткен қоқыстарды жинаумен айналысып жатырмыз. Басқа жұмыс барсыз бүгінде сол. Ақтөбе негізі әрбір қала таза болар еді, егер де адамдар ол тазалығын сақтаса. Бұл қаланың тазалығы үшін біз тікелей біз жастар осы әрбір тұрғын жауапты негізінен. Бірақ енді біз жастар болғандықтан көбінесе бос уақытымыз бар дегенде өзіміз қолымыздан келгенше көмектесуіміз қажет. Енді ол әр адам санасына берген алған тәрбиесіне байланысты ғой. Негізінен өзім ортам жөнінде айта кететін болсам, бұл жердегі жастардың көбі тазалыққа жақын. Яғни біз өзіміз волонтер болғандықтан, біз ол жұмысты өзіміз жасайтын болғандықтан біз түсінеміз да уже ол дұрыс емес екен деген сияқты. Көбінесе енді дәл қазір уақытта барлығы жақсы дамып келе жатыр ғой, жақсы жағына қарай келе жатыр. Сол себепті тазалыққа жақын деп ойлаймын жастарды. Орналар негізі менің ойымша, жалпы өз жеке ойым бойынша орналарды тротуар маңайына көбейтуге болатын сияқты сәл. Былай парктерде, саябақтарда көп жеткілікті, ал былай көшеде кетіп бара жатқанда аз сияқты менің ойымша негізінен. Саябақтар көп алдандыру керек шығар, мүмкін талдарды көп отырғызу керек шығар, таза ауаға да пайдалы. Былай серуендеп айтса да жақсы, негізінен көп алдандыру жеткіліксіз деп ойлаймын. Жеткіліксіз емес, әлде де жақсартуға болады деп ойлаймын. Қаланы таза ұстау үшін қоқыстарды әр жерге лақтырмай, қоқыс жәшігіне барып лақтырып, солай таза ұстаса болғаны. Бізде орналар жеткілікті деп ойлайсыз, қоқыс тастайтын? Әр жерде жақсы қондырылған, әр жерде өзінің несіне қарай қоқыс жәшіктері қойылған. Жасыл ел ұйымына биыл 2000-нан аса мектеп оқушысы мен студент жұмысқа тартылады. Олар 3 бағытта еңбектенеді, жалақылары биыл артқан. 2 айлық сенбілік аясында бүгін таза қала, таза жағалау
акциясына өзүбүздүн жаш элдин жаштары менен белсенди жаштары менен осы президенттик паркында өткөрүп жатırmız. Әр сенбілікке қала жастарын, қала қонақтарын осындай сенбілікке шақырамыз. Ол дегеніміз қаламызды таза ұстауға, қаланың абаттандыруына, көркеюіне бірге атсалысайық деп айтқым келеді. Енді алдағы уақытта біздің жасыл елдің белсенді жастарымен өзіңіз білесіздер, сәуір айында, мамыр айына дейін мен атаулы ағашым атты дал отырғызу шараларын өткіземіз. Және де таза қала таза жағалау жаз бойы жұмыстарын жүргіземіз. Жағалау тазартамыз, қаланың парктерін, адам демалатын саябақтарды тазарту жұмыстарын жаз бойы үйірсе жүргізіп тұратын боламыз. Бүгін қазіргі таңда 40 жас елдің белсенді жастары өздері атсалысып жатыр тазалыққа. Ұйымда жалпы қанша бала бар? Биылғы маусымда 2000 жасты облыс бойынша жұмыспен қамту жоспарланып отыр облыс әкімінің қолдауымен. Биыл былтырға қарағанда қолдарына 125 мың және 140 мың арасында жалақы алатын болады жасыл елдік жастар. Оның ішінде мектеп оқушылары және де студент жастар, жұмыссыз жастарды жұмыспен тартатын боламыз. Биылғы маусымда 19-шы еңбек маусымы басталғалы жатыр. Енді мамыр айынан бастап жұмыс басталады. Үш бағытта жұмыс жасайтын болады. Ол дегеніміз абаттандыру бағыты бойынша және көгалдандыру және құрылыс нысандары. Осы үш бағытта 2000-ға жуық жасты жұмыспен орналастыру жоспарланып отыр. Ал ұлттық мәдени орталықтардың мүшелері сенбілікке отбасыларымен қатысты, әкелер ұлдарын ертіп келген. Бұл бір жағынан балаларға үлкен тәрбие. Жастайынан туып өскен жерді аялауға, ұқыптылыққа үйренген бала жаман болмайды дейді аға буын. Мансур мен Адам ағалы інілі. Бірі бастауыш сыныпта оқиды, бірі биыл мектеп бітіреді. Екеуі әкесіне қолғабыс етті. Мен сенбілікке әкеммен, ағаммен бірге келдім. Саябақта оларға жапырақтарды жинауға көмектестім. Шаршаған жоқпын. Жазда таза саябақта серуендейтін боламыз. Ата-анам үнемі бізге таза жүріңдер. Айналаларыңды таза ұстаңдар. Достарыңа да осыны айтып жүріңдер деп отырады. Қаланың таза болғаны жақсы. Нужно вот так вот хотя бы один раз в год выходить на такие субботники. Біздің қала қазір аздап қоңырқай тартып тұр. Айнала шаң, топырақ, тазалық акциясы кезінде жақсылап жинап аламыз деген үміттемін. Ол үшін 2 ай бойы барлығымыз бір адамдай сенбіліктерге атсалсақ, нәтиже шығаруға болады. Ақтөбе батыс аймақтың орталығы ғой, сондықтан әлі де көркемдеп сәндеуге болады. Бізде жасыл желектерді көбейту керек деп ойлаймын. Субұрқақтар көптеп салынса, әйтпесе бізде фонтандар өте аз, оларда жиі істен шығады. Саябақтарда жасанды тоғандар болса, орналар санын көбейту керек. Алдағы уақытта бұл олқылықтардың орны толады деген үміттемін. Қаламызда бірнеше жоғарғы оқу орындары, колледждер бар. Осындай сенбіліктерге әсіресе жастар көп тартылады. Студенттерді еңбекпен тәрбиелеу де өз жемісін береді. Жалпы біздің қаламыздың таза болғанын барлығымыз да жақсы көреміз. Бұл енді мен өзім жалпы қала халқына да, оқу орындағы оқытушыларға, студенттерге, оқушыларға айтарым, қалаға жиі субботникке осындай сенбілікке шығып, қаламыздың тазалығын сақтауды, сол тазалығына қол ұшын беруді, мына әкімшіліктің бастамасымен болып атқан бұл шара, іс-шара, сол іс-шараға белсене араласуын сұраймын баршамыздың. Қаламыздың таза болғаны экологиялық жағынан да, былай жалпы тазалық жағынан да болғаны өзімізге де жақсы. Тұрып атқан қаламыздың. Жалпы қаламыздың тазалығына көңіліміз толмайды. Тек бұл жылда әкімшіліктің бастауымен осындай мекемелерден, оқу орындарынан студенттер, оқытушылар шығарып тазартады. Абылай жалпы қаланың халқы көпшілігі тазалыққа анша мән бермейді басқа қалаларға қарағанда. Себебі біз өзіміз талай қалада болдым, тұрып атқан қалаларына әркім жанашу керек тұрған қаласына. Оның экологиялық жағдайына, тазалығына мән беру біздің басты міндетіміз, парызымыз деп есептеймін. Тазалыққа келгенде көшедегі жүрген енді жастарды айтсам, тазалыққа мән бермейді, көрінген жерге шашып кетеді. Мынау дүкен орындары бар, көпшілік сауда орындары. Сол жердегі мен ойлаймын, сол сауда орындарының басшылары, иелері соларда жауап беруге тиісті деп. Себебі магазин ашады, қасына қоқыс салатын дұрыс қоймайды, әркім көшеге тастап кете береді. Онымен қала желмен ұшып, көшенің барлығы жаңағы қоқыс. Ол қоқысты жинайық деген ешкімнің ойында жоқ. Осындай ғана шараларда ғана барлығы шығып, сол кезде ауызбіршілікпен жұмыс жасайды. Жалпы біздің әрқайсымызда ойлауымыз керек, тұрып атқан қаламызда тазалық мәселесі ол ең басты назарды ұстайтын міндетіміз деп.
уже осы қар кеткелі тазарттық бірнеше дүркін. Өзіміздің жоғарғы медициналық Байыш колледжі бар, Байыш университеті бар. Біз сабақтан тыс уақытта студенттер шығарып, өзіміздің ауламызды өзімізге қарасты территорияның барлығын жинап жүреміз. Кешегі күнге дейін істеп келдік. Қазір біздің ауламыз, территориямыз таза. Өз жағымыздан ол жағына мұқият міндетті түрде қараймыз, басшылығымызда міндетті түрде қадағалап отырады. Ол жағы мен ойлаймын, әр мекемеде сол біздердікі сияқты, жаңа біздің оқу орны сияқты осындай ұстаным тұстаса деймін, сонда біздің қаламыз көркейер еді, таза болар еді. Жалпы халықтың өзіне де пайдалы ғой бұл. Баласына айтып әуелі әркім өз отбасынан бастау керек. Тәрбие отбасынан басталады. Отбасында өзінің ауласын, тұратын үйінің маңайын соны таза ұстаса, шашпаса, сол кезде тазалық болады. Ол бала да соған қалыптасады. А біздер де оған мән бермейді. Жаңа айтып отқан енді оқу орындағы балалар әрине жақсы, біз бұларға үнемі айтып отырамыз, шығарамыз, көріп тазартып өздері еңбек еткеннен кейін ана жердің таза болғанын жақсы көріп шашпауға тырысады. Оны біз өзіміздің балалардан байқап жүреміз. А сол сияқты ұстаса енді жаңа көшедегі оқымайтын балалар деген де емес, жалпы халықтың көпшілігінің тазалыққа деген бізде Ақтөбе қаласында нашар. Жаңада тағы да айтамын, бізде тек міндетті түрде біреу оны бастама жасау керек, жинайық деу, ал ағайын мынау болмайды ғой деп сөйтіп айту керек. А онсыз ешкім түсініп өздігіне істейді деген адам аз бізде. Сол жағы қиындау еді. Ақтөбе әсем қала деген атағын жоғалтып алған секілді. Шаһарымыз ел бойынша таза абаттандырылған қала қатарында жоқ. Көркейту, безендіруді былай қойғанның өзінде күнделікті үй аулаларындағы қоқыс контейнерлер айқай-шумен босатылады. Тұрғындардың қызмет көрсетуші компаниялар ісіне көңілдері толған емес. Ақтөбеліктерді де тазайын деп айтуға келмейді. Көп қатарлы үйлердің қоқыс контейнерлері орналасқан алаңдарды таза ұстау тұрғындардың да үй басқарушыларының да қолдарынан келмей отыр. Қанша ескертілгенімен құрылыс қалдықтарын іске аспай қалған үй жиһаздарын қоқыс жәшіктер қапталына апарып тастау әдеті қалмай келеді. Осы орайда өңір басшысы тазалыққа немқұрайлы қарайтындардың есімдерін сонымен бірге контейнерлік алаңдар маңына үлкен көлемдегі қоқыстарды тастайтын тұрғындарды бұқаралық ақпарат құралдарында жариялау керектігін айтты. Қоқыс шығарушы ұйымдар Clean City Ақтөбе, Neo Plus және Таза Қарғалы жұмыстарына сын айтылды. Ералы Тоғжанов қоқысты шығаруда жоғары сапалы қызмет көрсетіп жүрген еліміздің басқа қалаларындағы компанияларды тарту мүмкіндігін қарастыруды тапсырды.